Ертіс ауданының полицейлері Артемия шаяндарын заңсыз жолмен тасымалдаушылардың жолын кесті. Тәртіп сақшылары Ертіс ауданынан шыға беріс жолда жүк көлігін тексеріп, одан 76 қап Артемия құрттарын тәркіледі. Артемия аулаушылармен күрес әлі де жалғасуда. Заңмен тыйым салынса да бағалы шаянды астыртын жолмен шетелге асырып жүргендер баршылық. Бұл жолы тәртіп сақшылары Ертіс ауданының жолында солтүстік Қазақстан облысы Уәлиханов ауданының 49 жастағы тұрғыны басқарған ГАЗ 53 маркалы автомашинаны тоқтатады. Күдікті көлікті тексеру барысында оның жүк тиегішінен 76-ға Артемия құрттары табылды. Осы факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 335-ші бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Сараптама тағайындалды. Қылмыстық іс аумағы бойынша солтүстік Қазақстан облысының ішкі істер департаментіне жіберілді. Во время проведения рядовых мероприятий по предохранным законам. Қазір бұл Артемияны аулаған адамдардың кімдер екені анықталуда. Жүргізуші шаянды тек тасымалдадым дейді. Ол бұл құрттарды солтүстік Қазақстан облысының теке көлінен әкеле жатқанын айтты. Қазір тергеу жұмыстары басталды. Северо-Казахстанской области, который перевозил в кузове автомобиля 78 мешков с Артемией.